халық президенті мен президент халқы мен қуатты өзара адалдық бар жерде мемлекет тірлігі шуақты. Қасым-Жомарт Тоқаевтың мемлекет басына келгеніне кеше 2 жыл толды. Қазақстан бейлік сабақтастығын бейбіт өзара береке бірлікпен іске асырған ел ұзағынан сүйіндіргей. Амандықтарыңызды тілеймін, аптаның басты жаңалықтарымен тілшіде тілекші қыздарыңыз Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғы тері. Алматы облысы инвестициялық тартымды әрі сенімді. Аптада аймақ әкімдігіне бірқатар ұтымды ұсыныстар түсті. Үшарал әуежайы ұшақтар үшін үздіксіз ашық. Туризм маусымында Алакөлге әуе рейстері тұрақты. Жаңа әкімдер іскерлігі таразыланды. Аптада Амандық Баталов 7 аудан әкімінің таяу болашаққа жоба жоспарларын тыңдады. Тәуелсіздік тойына тарту. Жансүгір ауылында 30 жеке үй құрылысы жүріп жатыр. Көктен жаудырып, жерден өндіріп тұр. Ақсу ауданында қызылша шығымы жақсы. Тәуелсіздік ағарман Талдықорған бақ ордам. Фототілшілер Шүкірәлі Шахай мен Жеңіс Қабайдың көрмелері ашылды. Аманатқа қиянат жоқ. Арқарласуындағы тарихи таңбалар құжаттандырылып жатыр. Оқиғалар мен драмаға толы 2 жылы қалыпты 4 жылға тең. Елді қысылтаяң шақта басқарып жатқан президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың 2 жылдық еңбегіне баға. Тележурналист Асылбек Абдуловтың пайымы, аптада ол эфирге президент Тоқаевтың жаңа бағдары атты фильм шығарды. 12 маусымда республика басына келгеніне дәл 2 жыл толғаны мәлім. Билік транзиті, теңіз мұнай кен орнындағы қақтығыс, арыстағы жарылыс, Қордай шиеленісі. Артынша әлемді тізе бүктірген коронавирус індеті. Мемлекет басшысы қатаң сынақтардан мүдірмей өтті. Ауқымды саяси реформаларды жалғастыра білді. Қасым-Жомарт Тоқаев дағдарыс менеджері мен реформаторлық қасиеттерін сәтті үйлестірді деп тұжырымдады фильм авторы. Жақсы сөз жарым ырыс деген сәтті сәйкестік. Аптада Қазақстан қауіпсіз мемлекеттер қатарына кірді. Індет таралуы бәсеңдеп, ел жасыл аймаққа енді. Үкіметте айтылды. Денсаулық сақтау министрі Алексей Цойдың мәліметінше, эпиджағдай тұрақталған. Мамырдан бері сырқаттанғандар 2 есеге азайыпты. Ковидке байлаулы болған ауруханалар біртіндеп жабыла бастады. Вакцинацияның игі әсері бар. Республика бойынша 2,4 миллионнан аса адам екпе жасатыпты. Осыған сәйкес Асқар Мамин екпе алу үрдісін үздіксіз жүргізуді тапсырды. Әкім атаулыға маңызды науқанды өз бақылауларында ұстауға нұсқау берді. Елорда ғана қызыл аймақта қалды. Осы ретте әкімдік қосымша шаралар қабылдау керек. Жалпы 10 өңір, яғни басым бөлігі жасыл аймақта, 6 өңір сары аймақта. Жас кезінде вакциналауын қарқынын барынша ұлғайту қажет. Әсіресе Маңғыстау, Ақмола, Қостанай облыстары мен Нұр-Сұлтан қаласында. Өзара ынтымақтастықта сенімділік маңызды. Бүкіл дүниежүзілік банк Алматы облысын серіктес санайды. Қаржылық құрылым аймақтағы бірнеше жобаға қолдау танытқаны мәлім. Банк басшылығы үшін жетсу инвестициялық тартымдылығымен құнды. Қазақстандағы 16 трансұлттық компанияның 9-ы Алматы облысының таңдауы айғақ. Өңір қант қызылшасы, соя мен жүгері өсіріп өңдеуде де көшбасшы. Баламалы қуат көздері бойынша жобаларды жүзеге асыруда оқ бойы озық. Әйтсе де бұл Алматы облысының потенциалдық мүмкіндігінің бірнеше парасы ғана. Жетсу жақұт сынды сан қырлы аймақ. Бұл оның әлі де даму көкжиегі кең екендігін аңғартады. Тиісінше миллиардтаған капиталы бар инвесторлардың таңдауы дәл осы облысқа түсетіні аян. Мәселен, бүгінде инвестициялық портфельде 546 жоба бар. Алматы облысы кешенді газдандырылып та жатыр. Транспорттық инфрақұрылымы дамуда, су шаруашылықтары мен ирригациялық жүйелері жаңғыруда. Аймақта туризм әлеуеті түрленіп келеді. Тұрмыстық қалдықтарды өңдеу ісі қолға алынды. Бұл салалар инвесторлар үшін игерілмеген тыңсынды. Наша область имеет большие возможности и перспектива зор. Шағын шатқалын дамытуға болады. Бір Алакөлдің өзіше. Кезеңінде ғарышкерлер реабилитациядан өтуге дәл осы көл шипалы танылған. Хан Тәңірі тіпті теңдессіз ғажайып. Баламалы қуат көздерін дамыту да күдіксіз қаржы құяр сала. Негізі бұл бағытта талай жұмыс атқарылды. Бірақ электр қуаты дефициті 2000 мегаватт. Бұл дегеніңіз дамытуға даңғыл жол сынды. Жанымызда алып Қытай бар. Артық энергияны тиімді сатуға мүмкіндік.
Бізді Алматы облысымен екі жақты тиімді мүдделер тоқайластырады. Инфрақұрылым саласында қуат алмастыру, экологиялық таза кәсіп орындарды ілгерілету сынды тағы да басқа заманауи жобаларды қолдауға құлқымыз бар. Біздің банкке обастан жұмыс жасап жатқан ел үкіметінен кепілдіктер талап ететін. Қазір біз құжаттар пакетіне өзгерістер енгізуге талпынып жатырмыз. Ендігі жерде әр аймақ басшылығымен тікелей жұмыс жасауға ниеттіміз. Қалаулы іскерлестер тізімін Алматы облысы әкімдігі бастап тұр. Екі жылда 5 зауыт жаман емес ә? Біздің Алматы облысында салынғалы жатыр. Самұрық-Қазына Констракшн акционерлік қоғамының қатысуымен іске аспақ, тегіс құрылыс материалдары өндірісі, аймақ экономикасына 25 миллиард теңгеден аса инвестиция тартылмақ, 600-ден аса жұмыс орны құрылмақ бұйыртса. Аптада Алматы облысының әкімі Амандық Баталып пен акционерлік қоғамның басқарма төрағасы Болат Сандықбаев өзара талқыласты. Екі жақты тиімді ортақ мәмілеге келді. Жобалар кедергісіз әрі мерзімінде жүзеге асу үшін бизнес жетекші де белгіленді. Бұл жауапкершілікті әкім Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясына жүктеді. Импортты алмастырумен елдегі құрылыс материалдары тапшылығын жою. Осы мақсатта үкімет басшысы арнайы тапсырма берген. Самұрық-Қазына акционерлік қоғамы жүзеге асыруды қолға алыпты. Облыс әкімі қабылдауында инвесторлар алдымен осы мәселеге тоқталды. Нами сейчас привлечены инвесторы, значит, около 20 заводов. Үш ай саралап, тиімді деген 20 зауыт жобасын іріктеп алдық. 100% импортқа бағытталған нысандар. Оған лайықты инвесторлар тартылды. Қаржылық құны 500 миллиард теңге. Самұрық-Қазына Констракшн арқылы жүзеге асырылады. Жетісу табиғи шикізатқа бай өлке. Көзін тапса, кәдеге жарайды. Көл көсір пайда табады. Сондықтан инвесторлар Алматы облысында бірден 5 жоба бастасақ дейді. Өңір өркендеуіне сеп мұны Амандық Ғаббасұлы қолдады. 5 заводы построить на. Біздің облыста бірден 5 зауыт саламыз деген ұсыныстарыңыз қуантады. Құрылыс материалдары өндірісі қашанда сұранысқа ие. Бұл ірі жоба. Істі бастауда қандай көмек керек? Айтыңыздар. Ішкі инфрақұрылым жұмыстары, жол, жарықтандыру тіпті газ құбырына дейін тартып береміз. Шикізат бойынша біздің жерде бар кварцты құм орындарын табу, барлау, басқа да жұмыстарына көмектесеміз. Ортақ мақсат, ортақ мүдде, игілігін ел көреді. Айта кету керек, 5 зауыттың екеуі Талдықорған қаласында салынбақ. Арнайы индустриалды аймақта орналасады. Біреуі жылына 60 мың текше метр газа блок шығаруға қауқарлы. Екіншісі 30 миллион дана кірпіш дайындауы тиіс. Зауыттар соңғы технология бойынша салынады. Испанский технология, итальянский технология бойынша салынады. 5 зауыт негізі 570 адамға жұмыс орнымен қамтамасыз етіледі. 5 зауыттың сумасы салынатын 25 миллиард теңге. Ал қалған үшеуі Іле ауданында салынады. Онда ламинатты еден төсеніштері шыны мақта мен фибробетон, яғни қаспет тақталары өндіріледі. Бұл жергілікті халыққан емес, аймақ әл ауқатының артуына ықпал етері хақ. Жазира Исаева, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Өңір үшін аса өнімді апта болды бұл. Алматы облысы әкіміне модификацияланған картоп крахмалын шығаратын зауыт туралы ұсыныс түсті. Катада Трансгрупп атты серіктестіктің ұсынысы өкілі Серғазы Шалқарбековтің сендіруінше жобаны оңтүстік кореялық инвесторлар көмегімен іске асырмақ. 200 мың тонна картоп өңдеп 45 мың тонна крахмал шығармақ. Мұның сыртында картоп шырыны, протеин, ал қалдықтардан жануарлар азығын дайындамақ жоспарлары бар. Әкімдік қолдаса, бюрократтық кедергілер болмаса, зауытты 18 айда ашамыз деп құлшынып отыр. Айта кетелік, картоп крахмалы азық түлік, медикаменттер, косметика, қағаз және құрылыс өндірісінде қолданылады. Нарықта зор сұранысқа ие. Ірі жобаны Катада Трансгрупп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ұсынып отыр. Оңтүстік кореялық Изотея компаниясы 79 миллион 100 мың доллар, яғни 26 миллиард теңге қаржы салып, 10 гектар аймақта алатын зауыт құрылысын түркиялық Bulut Inchat компаниясы салмақ. Өңір үшін өміршең әлеуетті жоба. Сондықтан да өңір басшысы инвесторлармен кездесті. Жобамен танысып, іске асыру жолдарын пысықтады. Сіздер зауытты жобалауға кірісе бересіздер. Ішкі жерлерді жүргізуде сіздерге не керек, бәрін біздің тараптан ұйымдастырып береміз. Инфрақұрылымды зауыттарыңыздың қақпасына, бірінші құдығына дейін жеткізіп беруіміз керек. Біз барлық жағдайды жасаймыз. Жаңа технологиямен жабдықталатын зауыт ыстық су көзіне бай Ұйғыр ауданында бой көтереді. 80-нен астам жұмыс орны құрылады. Шикізат алыстан арбаланбайды. Осы өлкеден картоп егуге 120 гектар жер бөлінген. Қай жағынан да сәтті жоба аудан экономикасының дамуына серпін береді. Сәйкесінше облыс қазынасына да қомақты салық түседі.
Өзіміз өсіреміз, өзіміз өндіреміз, өзіміз продукцияны шығарып, экспорттаймыз жан-жаққа. Өйткені бұндай объемнің бәрін бізде Қазақстанға көпшілік көп болады, сол себептен экспортқа да 50% жоғары мөлшері экспортқа кетеді. Бір айдың көлемінде басталады, 18 айдың ішінде бітеді жобаның барлығы толығымен. Тың жоба жергілікті жастар үшін де тиімді болмақ. Зауыт өз мамандарын өз дайындайды. Инвесторлар қаражатынан жыл сайын 7 адамнан 10 жыл бойы Оңтүстік Кореяға тегін оқуға жіберіледі. Жазира Исаева, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Және бір жақсы жаңалық, Алматы облысында тағы да бір заманауи перзентхана салынбақ. Аптада Катар және Қазақстан тарапының ресми кездесуінде ортақ келісім жасалды. Қос елдің вице-премьерлері, сыртқы істер министрлері Мұхтар Тілеуберді мен Шейх Мұхаммед бен Абдулрахман Әл-Тани кездесіп, өзара ынтымақтастық жайын талқылады. Бұл қатарда экономика, инвестиция, ауыл шаруашылығы салалары бар. Ал жоғарыда аталған жоба ана мен балаға сапалы медициналық көмек көрсетуді көздейді. Жаңа нысан Іле ауданы орталығы Өтеген Батыр кентінде бой көтеруі тиіс. Іле алып мегаполис, Алматы мен іргелес, агломерация аймағында. Демографиялық өсім жоғары. Бүгінде 220 мың адам тұрады. Тек өткен жылы ауданда 5200 бала дүниеге келіпті. Перзентхана құрылысы Катардың даму қоры қаржысына салынады. Меморандум маңызды. Алматы облысы тарапынан құжатқа облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов қол қойды. Жаңа заң, жаңа талаптар. Бірінші шілдеден бастап елімізде Қазақстан Республикасы әкімшілік рәсімдік кодексі күшіне енеді. Аталған заңға мемлекет басшысы 2020 жылдың 29 маусымында қол қойған болатын. Қазақстан Республикасының әділет министрлігінің өкілдері ел аймақтарына шығып, жаңа заңның мән-мазмұнын түсіндіріп жүр. Аптада осы орайда Алматы облысына Марат Бекетаев бастаған топ келді. Олар әкімдікте кеңес өткізіп, кодекс бойынша ақпараттық танымдық жұмыстар жүргізді. Жиынға Алматы облысының әкімі Амандық Баталып қатысты. Аймақ басшысының тұжырымынша, бұл заң мемлекеттік басқарудың сервистік моделін дамыта түсуге ықпал. Жалпы кодекс мақсаты қоғамдағы жанжалдар мен шиеленістердің деңгейін төмендету, бюрократтық нысандардан алыстау, мемлекеттік органдар мен азаматтар арасындағы ықтимал келіспеушіліктерді сотқа жеткізбей, ертерек шешу болып табылады. Аталған заң президент ұсынған халық үніне құлақ асатын мемлекет форматына көшудегі нақты қадамдардың бірі. Өткен жылы әкімшілік рәсімдік процестік кодекс қабылданды. Қазақстан үшін ол өте маңызды құжат, өйткені мемлекеттік органдар мен азаматтар арасында қатынастардың жаңа үлгісін енгізеді. Және бұрынғыдай біз жұмыс істей алмаймыз енді. Әділет министрлігі қазіргі кезде түсіндіру жұмыстарын атқарып жатыр. Сол себептен біз осы сіздерге Талдықорғанға келіп отырмыз. Назар аударыңыздар, биыл Үшарал әуежайы ұшақтарды үздіксіз қабылдайды. Нұрсұлтан, Алматы, Талдықорған қалалары арасында туристер үшін әуе қатынасы тұрақты. Әуежайдың ұшу-қону жолағында жүргізілетін жөндеу жұмыстары рейстерге кедергісіз үрдісте ұйымдастырылады. Сарапшылар биыл Алакөл көліне келіп, денсаулығын нығайтқысы келетін отандастар көп болады деп болжам жасап жатыр. Өйткені көл суы адам ағзасын нығайтуда ерекше шипалы. Былтыр санитарлық талап шектеулер қатаң болған тұста да айдынды өлкеге 2 миллионға жуық турист келген еді. Биыл тынығушылардың саны бұдан да көп болады деп күтілуде. Атап өтерлігі, демалушылардан ПЦР мен вакцина туралы анықтама талап етілмейді. Туристік нысандар тегіс ашық мобильді жобасы негізінде жұмыс жасайды. Бұл туралы аптада аймақ әкімі Амандық Баталовтың төрағалығымен өткен жұмыс кеңесінде айтылды. Үшарал әуежайы халықаралық стандарттарға сай жаңғыртылады. Бұл мақсатта республикалық бюджеттен 4 миллиард 700 миллион теңге және жергілікті бюджеттен 2 миллиард 800 миллион теңге қаржы қарастырылған. Нәтижесінде Airbus A380 немесе Boeing 747 сынды алып әуе кемелерінің ұшып қонуына мүмкіндік туады. Аэропортта 2 шақырым 700 метр ұшу-қону жолағы кеңейтіледі. Құрылысты BI Infra Construction компаниясы жүргізеді. 2700 метр, 49 ширинасымен
Ол жерде трансформатор, электроснабжение, осы жұмыстар кіреді. Екінші этапта бізде светосигнальное оборудование, сосын патрульная дорога и периметрово ограждение болады, камера. Таза осы жұмыстар ғана болады. Бұрын бұл әуежай қорғаныс министрлігіне қарасты еді. Өңірде жүргізілген жүйелі жұмыстың нәтижесінде облыс қарамағына өтті. Жаңғыртылып, терминал орнатылып, Елорда, Алматы, Талдықорған бағытындағы әуе қатынасы ашылды. Бірнеше жылдар үзілісті жұмысын жалғастыруда, биыл да тоқтап қалмайды. Туристер үшін жол ашық. Жөндеу жұмыстары кезеңінде де ұшақтар жерге қонатын болады. Құрылыс кезеңінде әуе кемелерінің алаңға қонуы бүкіл әлем әуежайларының тәжірибесінде бар. Жолаушыларды тасымалдаушы әуе компаниялармен қажетті келіссөздер жүргізілген. Біз әуежайдың құрылысын өте сапалы жүргізуіміз қажет. Алакөл тек қана Алматы облысының інжу маржаны емес, айдынды өлке Қазақстанның мақтанышы. Сондықтан барлығы өте сапалы әрі ең жақсысы болу керек. Біздің міндетіміз әуежай құрылысын жоғары деңгейде әрі уақытында, яғни жыл соңына дейін аяқтауымыз керек. Нысан стратегиялық, сондықтан әкімдік жұмыс сапасын тұрақты бақылайтын болады. Меруерт Қырбайқызы, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Жаңа әкімдерді тыңдады, қарым қабілеттерін байқады, бағыт-бағдарын нұсқады. Аптада Алматы облысының әкімі Амандық Баталып, Райымбек, Алагөл, Жамбыл және Талғар аудандарының әкімдерін қабылдады. Соңғы үш ауданда әкімдер ауысқанына көп болған жоқ. Аяқ алыстарын бағамдады. Ал Райымбекте таяуда үлкен той бар. Өз деңгейінде өткізілуі аудан түгіл бүкіл өңір үшін үлкен сын. Мәдениетке толық ремонт өтті. Музей ремонт өтті. Площадь алдын бұл тастарын ауыстырдық. Гүлдер ағашқарын отырсы дайын. Орталық көшенің ограждениелерін бастадық. Август айының ортасында 100% ограждениесі ауысады. Освещение ауысады. Асфальттары тамыз айының аяғына дейін бітіреді. 10 көше. Биыл Мұқағали Мақатаевтың туғанына 90 жыл. Үлкен той 10-11 қыркүйекте өтеді. Ақынның туған жерінде дайындық қызу, Баталып барынша қолдау көрсетіп жатыр. Жаңалығы, нарын қолда ақынға еңселі ескерткіш орнатылады. Бүгінге 30% дайын. Кіндік қаны тамған жері Қарасаз, 80 жылдығында айтарлықтай жаңарғантын, 90 жылдығында тіптен түрлене түспек. Қуантарлығы, бір Қарасаз емес Райымбек ауданы түлеп жатыр. Жаңа аптада Нарынқолда жаңа спорт кешені ашылады. Әкім өнер мектебі құрылысына да ықпал етіп жатыр. Құны 700 миллион теңгедей. Жауаптыларға ел шетіндегі ауданды қаржыдан шектемеуге ескертті. Шекара нығайуы стратегиялық маңызға ие. Нұржан Құдайбергенов естіп қуанып кетті. Қарасаздық қарттардың бүйімтайын дереу айтты. Ауылға кіреберіске стелла керек. Мұқағалидің Қарасазы деп жазып қойғылары бар. Басшы құптады. Қазір асығыс, жыл соңына дейін орнатып беруге болады. Ал Алагөлдің әкімін Амандық Ғаббасұлы әдегеннен осылай қарсы алды. Қарап жүрме үлес қос деп қаперге салғаны. Қант зауыты жаңғыртылғалы жатыр. Ирригациялық жүйелерде қалпына келтіріледі. Ол олма, Үшарал әуежайының ұшу-қону жолағының сапасы халықаралық деңгейге жеткізілмек. Маңызды іс үкімет бақылауында. Аудан әкімі ретінде бас көз бол деп тапсырды. 7,5 миллиард теңге на одном аэропорту. Ертең подрядчиктер келеді. Туда постоянно бар, қалай жұмыс істеп жатыр. Бәрін қарап отыр. Очень серьезный. Алмас Абдинов 1 наурыз дәл алғыс күнінде тағайындалғантын. Аяқ алысы әкімді қуантты. Жобаларын іске асырса, өзі де алғыс алар күн туады. Алғашқы 100 күн нәтижелі ауданға 5 инвестициялық жоба келуіне ұйытқы болыпты. Басқасын айтпағанда. Мен тағайындаған кезде тапсырма бергенсіз, сол бойынша жұмыстар атқарып отырмыз. Бүгінгі күнге жалпы алдымызға қойған жоспарым инвестиция тарту дедіңіз, барлығын осы уақытта жұмыс істедік. Үш айдың көлемінде 5 инвестордан үлкен көбіне келісілді бүгінге. 21-22 жылдарға осы жобалармен біз 42-8 миллиард инвестиция тартуды көздеп отырмыз. 243 жұмыс орны. Бүгін осы жылдың өзіне 22-8 миллиард инвестиция тартылады.
Қысқасы, достықта жылына 1 миллион тонна жүгі ауыстырып тиейтін транстерминал іске қосылмақ. Рубиком серіктестігі темір жолда астық қабылдайтын желісі бар элеватор салмақ. Наурыз Жетісу жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 200 бастық тауарлы сүт фермасы құрылысын жүргізгісі бар. Оған қоса жоспарда 6 мегаваттық су, 35 мегаваттық жел электр стансалары бар. Жас әкім Жан Дәрмен кірісіпті. Алакөлдегі әр ауылда тірек кәсіпорын ашқысы бар. Тек ауданда электр қуаты мен қазандық жетіспеушілігі туындапты. Көлді аймақтың қарқынды дамып жатуы себеп. Бірінші басшы бірден қолдады, жауаптыларға нұсқау тапсырмалар берді. Командова баш, как вы знаете, наш район входит в зону Алматинской агломерации. Бұл тыңдауды жарайсың деген сөзді естіген екінші әкім Жамбылдыкі. Нұрлан Ертастың да әкім креслосына отырғанына енді 100 күн толыпты. Агроөнеркәсіп кешенін дамыту бойынша 8 бағытта нақты ұсыныстарын айтты. Бастысы ауыл шаруашылық алқаптарын тиімді пайдалану. Соңғы 5 жылда 84 мың гектардан аса жер қайта айналымға еніпті. Жұмыс жалғасады. Тек су қоймалары мен магистральдік каналдарды жаңартуға. У меня готовый проект на общую сумму 552 миллиона тенге. Ауданда мемлекеттік сараптамасы әзір 4 магистральды канал бар. Бұрған, Кемер, Үңгіртас, Бәйтімбет. Жобалар құны 552 миллион тенге. Және Сорбұлақ, Бозой массивтерін жаңғырту керек. Алдыңғысында қолданбай жатқан 6 мың, соңғысында 7 мың гектар алқап бар. Сорбұлақтың 7 насосының 5-і ғана істеп тұр. Жөндеуге 40 миллион тенге болса. Нұрлан Ертастың екпіні жақсы. Аудан жылына 25 мың тонна ет, 2-де 6 мың тонна жүн алады. Өңдеу ісін ілгерлету жолдарын іздестірмек. Мұның сыртында ол да Best Invest жоба ұсынды. Жамбылда гранит өңдегісі, алтын күміс қазғысы келетіндер бар. 100 мегаваттық күн электр стансасын салуда жоспарда. Жас әкімнің ұсыныстары кесек, жан жақты жасапты есеп. Әкім қуанды. Жас келсе іске деген. Неше жыл көтермеген мәселелерді көтеріпсің. Особенно мне вот этот Куртинский массив, вот этот 9000 гектаров мне понравилось. Здорово же. Во всем буду поддерживать. Все нормально, и все будут помогать. Только все это, что словами не осталось, а реально реализовалось. Если у вас Нугарин Дурстапский 7, у тебя очень хорошие будут результаты. Сразу халк почувствуют, люди увидят. И в области такой. Действующий район появится. Соңғы кірген Хайдар Абдықанов Талғарға тағайындалғанына 10-шы маусымда туп-тура 100 күн. 47 елді мекеннің 40-ын аралап шыққандығын айтты. Проблемаларын енді саралап жатқан сыңайлы. Ауданда қандай түйткілді мәселелер барын тізді, шешілуіне қаржы сұрады. Бірақ үлкен әкім күткендей, үлкен жоба жоспарларын бұл жолы ұсына алмады. Амандық баталып, әзірге ұрыспады. Талғар бойынша басымды бағыттарды нұсқады. Кейінірек жоба жоспарларын тағы да бір тыңдайтындығын аңғартты. Гүлжанат Бақылжанова, Абзал Нөсіпов, Жетісу телеарнасы. Аймақта әкімдер корпусы айтарлықтай жаңарған. Кербұлақ, Қаратал, Ескелді аудандарында да басшылыға ауысқаны мәлім. Алғашқысына мәселен өз тумасы Ғалиасқар Сарыбаевтың тағайындалғанына жарты жыл болды. Туған жерін бұрыннан жақсы біледі, жақсы сараптама жасап келіпті. Ал Қаратал ауданы әкімінің ауысқанына небәрі 2,5 айға жуық. Ерлан Исабеков те өз елінде, өз жерінде отыр. Әкімдер командасында толық мағынасында ең жасы Рустам Әли. 37 жаста әрі әкім креслосына отырғанына аптада 40 күндей ғана болды. Қысқасы үшеуі де туған жерлерінде туын тігіп отыр. Өзім дегенде өгіздей қара күшім бар дейді қазақ. Нақ сыналар шақтары. Алғашқы тыңдалым, алғашқы сынақ іспетті. Баталып беталыстарын, бағыттарын байқады. Кербұлақ ауданына 6 ай бұрын әкім болған Ғалиасқар Сарыбаев аудан ахуалын жіті зерттегенін байқатты. Бірден аймақтағы күрмеуі шешілуі кезек күттірмейтін мәселелер барын ашып айтты. Түйткілді тұстарды тізбеледі. Әкімнен қолдау көрсетуді сұрады. 60 орындық Көксай негізгі мектебінің құрылысына 560 миллион керек. Бұл күрделі мәселе болып тұр. Аңыз бізде 5 ауылдық жаңағы амбулаторияда медициналық пункттар 1953 жылы, 1973 жылдар салынған ешқандай күрделі жөндеулер өтпеген.
Ұсыныстарын әкім бірден құбалды. Алғашқы мәселеге қатысты қаржы бөлетінін айтты. Ал медициналық нысандарға қатысты жобалық сметалық құжаттарды дайындауға пәрмен берді. Күрең белдегі өзекті мәселенің бірі ауызсу. Аралтөбе, Қарашоқы, Талдыбұлақ ауылдарындағы ауызсу жүйелерін жөндеу қажет. Амандық Аббасұлы халыққа сапалы ауызсу жеткізу аса маңызды екенін атап өтті. Жауапты басқарма басшысына бірлесе мәселені шешуді тапсырды. Келер жылдың жоспарына енді. Сондай-ақ Сарыөзекте теміржол бекетіне дейін 11 шақырымдық шойын жол құрылысы басталмақ. Құны 2 миллиардтық жобаны Алацем зауыты жоспарлап отыр. Семент таситын камаздар салдарынан Көктал Сарыөзек жолы құртылып еді. Зауыт әкімшілігі қалпына келтіруде. Атап өтерлігі ауданда жол проблемасы аса күрделі. Ауданның кірме жолдарына жаңа ақша сұрап отырмық. Мына округтер бойынша Қызыл мектепке жаңағы 1-3 шақырым, Қайнарлыға 3-4 шақырым барлығы 4-4 шақырым 178 миллион теңге керек. Жоба сараптамадан өткен дайын тұр. Сарыбастау Арқарлы ауылдарында 5-те шақырым жолдарды орташа жөндеуге 166 миллион теңге кежек. Одан кейін Қоянкөз ауылы, Қоғалы ауылының ішкі жолдарына жаңағы апатты жағдайларда, көпір апатты жағдайларда, Сарылақта, Қоғалыда. Ғалиасқар Сарыбаев жалпы сметалық құны 9 миллиард 879 миллион теңгені құрайтын 46 жобаны ұсынды. Әкім кезек күттірмейтіндерін биыл қолға алуды тапсырды, ал қалған бөлігін келер жылға өтпелі ретінде қалдырды. Олар спорт кешені, Талдыбұлақтағы балалар лагері, нөмірі 49-шы мектеп құрылысы сындылары. Кербұлақта айтар жетістіктер де аз емес. Мәселен, өндіріс өнімінің көлемі 4 миллиард 800 миллионға жетіпті. Мұнан өзге, ауданда 27 инвест жоба іске асуда. Ауыл шаруашылық саласында да ілгерілеу бар. Ауыл шаруашылығы бойынша біз 112.910 гектарды құрайды. Егістік жер, оның бәріне дәнді дақылдарды отырғыздық. Қазіргі өсімі жақсы. Тыңдалым Қаратал ауданы әкімінің баяндамасына ұласты. Алдағы 5 жылда құны 4 миллиард 650 миллион теңгенің 13 жобасы іске аспақ. Нәтижесінде 225 жаңа жұмыс орны ашылады. Ерлан Исабек аудан әлеуетін саралапты. 4 салада өсім, тағы 4-өнде төмендеу барын мәлімдеді. Соңғылары құрылыс, инвестиция, өнеркәсіп. Сондықтан жаңа әкім осы салаларға серпін беруге тырысуда. Кәсіпкерлікті дамытуға да мән беріп жатқанын айтады. Следующий у нас это бизнес-инкубатор. Бізде бизнес-инкубатор арқылы көмек көрсетсек, индустриалды аймақтағы 20 гектар жерге газ, су, жарық тартып берсек, яғни инфрақұрылымын жақсартып, жағдай жасап берсек, кәсіпкерлер де бизнестерін дамытар еді. Ерлан Исабековтің бұл бастамасын әкім қолдады. Тағы жұмысы аяқталмай тоқтап қалған орталық аурухана мен Үштөбедегі Төлеби көшесінің жол құрылысы аяқталмағанын атап өтті. Бұл істерге қатысты сот ісі басталған. Облыс әкімі жауаптыларға қадағалауға алуды тапсырды. Жалпы Амандық Аббасұлы тағайындағанына 2 ай ғана болған әкімге әлі де ауданды жан-жақты зерттеу қажет екенін айтты. Қаратал ауданының өзіндік артықшылықтары бар. Соның ішіндегі алғашқысы темір жол. Бұл дегеніміз логистиканың жақсы екенін көрсетсе, тағы бірі облыс орталығының іргесінде тұр. Арғы жағындағы Балқашқа дейінгі аймақты дамытуға болады. Қаратал ауданында ауыл шаруашылығында күрішті аймақ. Соның өнімін ұлғайтуға байланысты күш салуын қажет. Ауданның орналасқан жеріне байланысты жан-жақты дамытуға кіріс, мықты инвесторларды шақыр. Рустам Али Ескелді ауданына әкім болғалы бар жоғы бір ай бір апта. Ай ішінде аудандағы барлық елді мекендерді аралап, тыныс тіршілігімен танысыпты. Ескелді ауданының әкімі жұмыс бағытында бірден айқындап алған көрінеді. Елбасының тұрақты экономика, президент Қасым Жомарт Тоқаевтың халықтың өмір сүру жағдайын жақсарту. Облыс әкімі Амандық Баталовтың инвестициялық жобаларды көптеп өңірге тарту қажет деген басты қағидалары бойынша ісін ілгерілетпек. Бұл ауданда газдандыру жоспарға сай жүріп жатыр. Жол жарықтандыру, абаттандыру мен әлеуметтік нысандардың апаттық жағдайда тұрғандары бар. Халықтың бірінші қажеттіліктеріне қатысты мәселелерге қолдау бірден көрсетілетін болды. Тағы тұрғын үй мәселесі де айтылды. У меня очередников 1061 человек. Менде тұрғын үй кезегінде тұрған 1601 адам бар. Кезекті жылдам жылжытуға жылына берілетін 60 үй жеткіліксіз. Сондықтан бізде қазір көп пәтерлі тұрғын үй салуға жер бар. Енді үйдің жобалық сметалық құжатын дайындауға қолдау көрсетсеңіз. Жерді таңда бір ғана емес бірнеше көп қабатты үйлерді саламыз. Өйткені Қарабұлақ облыс орталығының іргесінде тұр. Бірінші кезекте инженерлік желілерді ретке келтіріңдер. 5 қабатты үйдің жобалық сметалық құжаттарын дайындаңдар. Біз көмек көрсетеміз.
Мұнан өзге Қарабұлақтағы жастарға арналған демалыс саябағының жоқтығы тағы бар. Аудан әкімі осы мәселені ескерусіз қалдырмады. Тағы да аудан орталығындағы тазалық көркейту жұмыстарын жүргізуге арналған техникалар қажет деді. Сатып алынатын болды. Ең бастысы облыс әкімі Ескелді ауданының әкіміне Қарабұлақтағы қант зауытын іске қосу жұмыстары басталғанын еске салып, осы мәселеге қатысты барлық жайттарды жан-жақты назарда ұстауды тапсырды. Амандық Аббасұлы осылай жаңа әкімдердің әрбіріне бағыт-бағдар сілтеді. Ұсынған жобаларын жіті саралады. Салмақтылығына қарай мейлінше қолдау да көрсетті. Меруерт Қыдырбайқызы, Абзал Нүсіп, Жетісу телеарнасы. Ақжолтай хабар. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығы қарсаңында Ақсуда 30 жаңа үй қолданысқа берілмек. Жаңа үйлер Жансүгір кентінің керегесін кеңейтіп, шығыс тұсынан бой көтеріп жатыр. Сәтті сәйкестік. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына ақсулықтар 30 үй тарту өтпек. Нұрлы жер бағдарламасы сеп, мердігер, нұр құрылыс болашақ серіктестігі, Жансүгірдің шығыс бөлігі. Соңғы 4 жылда 74 үй салынғантын. Жаңа Ақшамаудан тоқтаусыз өсіп келеді. Бөлінгені 60 гектар жер. Әлі 183 үй саларлық орын бар. 30 тұрғын үй салынып жатыр қазіргі таңда. Жеке 30 тұрғын үй, бұл үйлердің бәрі арендалық үйлер болып саналады. Бұл жерде нұр құрылыс болашақ деген мердігер отып алған, жалпы құны 5-3 миллион теңге. Сонымен қатар бұл жерде инженерлік коммуникациялық сет жүйелері салынып жатыр. Оның мердігері жаңағы ТО-МАТ деген жеке шаруа серіктестігі отып алған. Маусым аптап ыстықпен басталды. Құрылысшылар үшін іздегенге сұраған. Жұмыс қызып тұр. Участікте 50 адам тынымсыз еңбек етіп жатыр. Үйлердің дені шатырланған. Сыртқы сылақ жүріп жатыр. Үйлер еңселі, аумағы 70 шаршы метр. Залы 2 жатын және ас бөлмесі бар. Санитарлық торапта іште. Мердігер компания қымбатшылыққа ұрынбапты. Құрылыс материалдарын обастан алып қойыпты. Тек құрылысшылар әлі де жетпей жатыр. Жалақы еңбек өнімділігіне байланысты 200-300 мың аралығында. Бір ғана проблема бар. Аудан аграрлық аудан болғаннан кейін жұмыс күші жағы жетіспеушіліктен осында кідірістер болып отыр. Енді кім келем дейді, жұмыс қолынан келем дейді адамдар болса, келсін, жұмысқа аламыз, қабылдаймыз. Қолынан келетін мамандар бізге өте қажет. Жалақы уақытында мерзімінде дұрыс жалақы төленіп отыр. Атап өтерлігі қант зауыты іске қосылғалы Жансүгір округінде тірлік жанданған. Соңғы 3 жылда тұрғындарының саны 3 мыңға көбейіпті. Қуантарлығы жер телімін алып, үй саламын дегендерге еш кедергі жоқ. Әкімдік инфрақұрылымы жүргізілген жаңа Ықшамауданнан участок беруге дайын. Ал үй кезегінде тұрғандар саны 650. Мына қарқынмен ол да тез жылжитын сыңайлы. Бүгінде Жансүгір кентінде тұрғын үй құрылысы қызу. Бұл 30 үй өз алдына, тағы да 20 жалдамалы үйдің жобалық сметалық құжаттарын әзірлеуге конкурс жарияланыпты. Аудан орталығында аурухана жанынан тағы да 50 пәтерлі 5 қабатты тұрғын үй салу жоспарда. Оның құжаттары дайын, мемлекеттік сараптамадан да өтіпті. Бүгінге ақсулықтар облыстан тек қаржы тосып отыр. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Жақсы сөз, жарым ырыс. Ақсуда бұйыл қызылша шығымы жақсы. 90% дейді мамандар. Енді шаруалар жер бетіне қылтиып шыққанды шығынсыз өсіріп алу қамында. Бұйыл аудан бойынша тәтті түбір алқабы да өткен жылдан 500 гектарға артық. Қант зауыты мен қызылағаш су қоймасы іске қосылғалы қызылша өсіруге құлшыныс артып тұр. Осы қызылшаның арқасында көтерілдім. Осы қызылшаның арқасында жақсы табыс таптым. Үш баламды асырап келатырмын. Малды да осы қызылшаның арқасында малды болдым, жер алып, үй салып, осының бәрі сол қызылшаның арқасы деуге болады. Серік Дәрменіп бағында барында қызылшамен байланыстырады. Обаста ешкі бағыпты. Қанша лақтаса да дәулет бітпепті. Көңілі қалай қызылшаға ауды, солай береке тұрақтағандығын айтады. Әзірге алқабын 30 гектарға жеткізіпті. Есесіне соңғы 3 жылда түсімін гектарына 700 тоннадан түсіріп көрмепті. Өнімі 1000 тоннадан айналған жылы да бар. Биыл да сол үдеден үмітті. Қызылшасы жайқалып тұр. Былтыр 45% сходтар шығыс болған урожайда. А биыл 90%-ға шығып тұр. Алла бұйырса, мен енді қызылшаға дәрі дәрмектерін шашып, шөп дәрілерін шашып дайындап қойдық. Мысалы, Битсез Гарант, Кариб Голд, Желекс дегендер алабұтаға қарсы, шырмауықты да алады дейді.
Одан кейін генерал деген дәрі қия, қамыс, сонда шөптерге арналған. Шөптен кейін витамин, борын беріп, культиваторын салып, суын бастаймыз. Алмас үлкен ұлы, жоғары білімді, дипломын ысырып қойып, ырысын жерден тауып жүр. Бауыры әділет екеуі әкесінің жолын қуыпты. Қызылша рентабелді дақыл екендігіне әлде қашан көздері жеткен. Болашақта алқабын бұдан да ұлғайта түсуге ниеттері бар. Билік қызылша өсірушілерді қолдағалы салаға жастар келіп жатыр дейді байырғы шаруа. Амандық баталы ақылды адам ғой. Осының бәрі соғысының арқасы деуге болады. Халықтың жағдайын өле болсын. Заводымыз, тоқтап қалған заводымызды қосты. Суға ағып кеткен су қоймасын орнына қойып берді. Екі жыл болды, судан ешқандай біз таршылық көріп отқанымыз жоқ. Үкіметтен бәрі бар. Дәрісін аламыз, дәрілеріне шөптің өлтіретін. Үкімет қолдайды, субсидий береді. Тұқымын алып жатырмыз, үкімет қолдайды, өздері Франциядан әкеп береді, қолдап жатыр, субсидий береді. Оның өзі үлкен шаруашылықтарға бізге өте үлкен көмек. Ақсулықтар баталып қариза, қызылша өсірушілерге қолдауы ерекше. Соңғы жылдарда ауданда 6 сервистік дайында орталығы ашылғантын. Техника қатары көбейіп, әрі жаңаланып жатыр. Бұл әкім қуаныштарын еселеп, қызылша бағасының өсуіне ұйытқы болды. Ел ризығы. Қант қызылшасын өсірумен айналысатын шаруа қожалықтары Ақсу қант зауытымен келісімшартқа толығып отырды. Былтыр зауыт тоннасына 8000 теңгеден төлейтін. Биылғы жылы міне 2 теңге қосылып, 2000 теңге қосылып, тоннасына 10000 теңге төлеп отыр. Оның сыртында міне үкімет тарапынан берілетін субсидияда 2000 теңгеге көтерілді. Былтыр 10000 теңге болса, биыл 12000 теңге. Сонда жалпы 22000 теңге бір тонна қызылшаға төленеді. Ақсуда биыл бас аяғы 61444 гектар алқап игерілді. 3315 гектары қызылша, шығымы жақсы. 100 шақты шаруашылық құрылым айналысып жатыр. Жалпы ауданда егінде бітік сынды. Серік Дәрменіптің алқабы айғақ. Шөптен де тапшылық болмауы тиіс. Шабындықтардан шалғы үзілген жоқ. Ылғал молдығы ырыздық кепілі. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы. Бір туар десе, бір туар. Әлуде дүниеге бір келетін азаматтарды қазақ осылай атаған. Бірі жақсылық Үшкемпіріп, Қазақтан шыққан тұңғыш олимпиада чемпионы. Аптада спорт саңлағы туралы бір туар атты кітап оқырманға жол тартты. Белгілі журналист жазушы Сәуле Досжанның авторлық жазбасы. Алматы облысы әкімінің қолдауымен басылып шықты. Ресми тұсаукесеріне де Амандық Баталов өзі қатысты. Жүрек жарды өкінішін, ағасына деген сағынышын құрметін білдірді. Кітап ел мұрасы, тілегін айтты. Жақсының аты өлмейді. Жақсылық Үшкемпіров туралы жазылған мақала, туынды, таспаланған материал жетерлік. Бірақ бұл кітап өзгеше. Батыр аға жайлы жазылған деректі роман. Бір туар деген атауының өзін жазушы текке қоймапты. Жазба бес тараудан тұрады. Балуанның жыр етіп дүниеге келуінен бастап, ер жеткен кезеңі, үлкен спортқа келуі, қалыптасуы, өнегелі өмір жолы толық баяндалады. Қазақтың балаларын патриоттыққа тәрбиелеуге, ұлтжандылыққа тәрбиелеуге, сонан кейін еңбекқорлық, ол кісінің еңбекқорлығы да ерекше болды. Соның барлығына тәрбиелеу үшін осы жақсылықтың өмірі, бүгінгі күннің батыры кім? Бүгінгі дәуірдің. Міне жақсылық соған лайық. Спорт жағынан да, еңбек жағынан да, екі жақтан да жұлдыз таққан батыр адам. Қазақтың тұңғыш чемпион ұлы жайында жазылған алғашқы деректі романның жарыққа шығуына Алматы облысының әкімі тікелей қолдау білдірген. Амандық Баталов кітаптың ресми тұсаукесеріне арнайы келді. Спортта саңлақ, еңбекте ер атанған батырдың болмысын сағына еске алды. Әр қазақтың ағасы, інісі, баласы, данасы бола білген азаматтың қайталанбас тұлға екеніне тоқталды. Спорттағы жетістіктерін атап өтті. Біздің жақсылығымыз сондай. Батыр, халықтың мақтанышы, жақсылықпен замандас бірге жақын болғаныма арғашан мақтан еттім. Мен ол кісіні аға ретінде емес, прямо туған бауырдай жақсы көретінмін.
Есіме ұмытылмайтын, елі ұмытпайтын бірегей тұлға ол Жақсылық Үшкемпіров. Аты 1980 жылғы Мәскеу Олимпиадасымен қатар аталады. Сол байрақты бәсекеде топ жарып, қазаққа тұңғыш жеңіс сыйлады. 32 жасына дейін спортшы ретінде ел алдындағы міндетін абыроймен аяқтап, кейін ауыл шаруашылығына бет бұрды. Еңбектегі ерлігін бағалаған елбасы 2017 жылы Жақсылық Үшкемпіровке Қазақстанның еңбек ері атағын ұсынды. Мінекей Жәкеңнің 70-ке толған күнін бірінші болып қолдап, бірінші болып бастап, соны істеп атырсыз. Көп рахмет сіздерге. Екіншіден Сәуле жеңешіме көп рахмет. Мынандай кітапты шығарып, бүкіл қазақтың сүйіп оқитын сондай керемет кітапты шығарып жарыққа. Міне, көп рахмет жеңеше сізге. Арда Азамат тірі болғанда биыл 70 жасқа толар еді. Амал нешік, жыл бұрын тәжіндеті ағамызды арамыздан алып кетті. Өз өлсе де аңыз тұлға бейнесі Алатаудай асқақ күйінде елесінде мәңгі қалмақ. Мерейтой аясында биыл Талдықорғандағы олимпиадалық резервтің облыстық мамандандырылған мектеп-интернаты колледжіне Жақсылық Үшкемпіровтің атын беру жоспарланып отыр. Кәмшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкент, Жетісу арнасы, Талдықорған. Тәуелсіздік ағарман, Талдықорған бақ ордам. Қандай тамаша тақырып, Талдықорғандық әрбір азаматтың жүрегін атқақтата соқтырар әсерге ие. Барыңыздар, көріңіздер, көңіл өсіріңіздер. Аптада белгілі фототілшілер Шүкірәлі Шахай мен Жеңіс Ысқабайдың фотокөрмесі ашылды. Кірсең шыққысыз 300-ден астам туынды. Сәтті кадрлер, қасқағым сәттер. Ел тәуелсіздігінің 30 жылдық Талдықорғанның 20 жылдық тарихынан сыр шертеді. Қос тақырыпты бөліп жармай бірге қосақтауы айтпаса да түсінікті. Жаңарған жасанған Талдықорған тәуелсіздік жемісі. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығы жарқын тыныс тірлігінің кепілі. Дәл осы себептен аталған көрмеге Амандық Баталыпты ерекше мән берді. Ең бірінші болып келіп, тұсауын кесті тамашалады. Талдықорғанның таңға жайып түлеуіне өзінің де қосқан еңбегі зор. Суреттерге қарап рахаттанды, рухани ләззат алды. Ел тарихын таспалаған фото тілшілерге алғыс білдірді. Әдеттегі ресми жиын басқосудан босамайтын көрме кешенінің іші бүгін құдды мұражай секілді. Кіреберістен бастап ілінген әр сурет, әр кадр өзгеше тарих. 90 жылғы тоқыраудан бастап тәуелсіздіктің алғашқы кезеңі тұтас бейнеленеді. Тұралап қалған тірліктің қайта түлегені жаңа өмірге аяқ басқан Қазақстанның жарқын сәттерін Шүкірәлі Шахай таспалаған. Кәсіби фототілші Жетісуға арнайы шақыртумен келді. 30 жылдан аса фотоаппаратын арқалап құнды кадрлердің қорда сақталуында оның еңбегі ерен. Ел үкіметі құрылған кезден бастап 5 премьер-министрдің тұсында жеке фотографы қызметін атқарған. Жетісу жеріндегі болып жатқан мына еңбегімді мен бір 100 сурет алып келдім осы. Мына тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналып отыр. Биылғы өздеріңіз жақсы білесіздер тәуелсіздігіміздің 30 жылдығы. Соған бұл жерде мен ұсынып отырған суреттерім негізгі тақырып осы Қазақстанымыздың 30 жылдағы өркендеуін мына суретпен жеткізуге тырыстым. Ал Жеңіс Ысқабай Талдықорғанның тарихын тұтас таспалапты. Осыдан 20 жыл бұрынғы облыс орталығы мәртебесін алған кезеңнен бастап, бүгінгі көрінісі сурет болып сөйлейді. Қос 10 жылдықта жаңарған, жасарған қаланың дамуы, ондағы маңызды саяси оқиғалар, бой көтерген зәулім ғимараттар барлығы фототілшінің туындыларында топтасқан. Осы жылдың басында мен келіссөздер жүргізіп Шүкір ағаймен, сөйтіп түбі келісім алып, жалпы республикада біз бірінші болып осы көрмені мінекей Алматы облысының орталығында осында көрме өткізіп мүмкіндігін алып, және әрине бұл жерде мәдениет басқармасының көмегімен және облыс әкімінің қолдауымен осында көрме өткізіп жатырмыз. Қос фото тілшінің бірлескен сурет көрмесі Талдықорғанда бір ай бойына жалғасады. Бүгінгі ресми ашылуына облыс әкімі арнайы келді. Амандық Баталов таңғажайып туындыларды аралап көріп шықты. Әр сәтті қалт жібермей келісті кадр алып жүрген олардың еңбектерін ерекше атап өтті. Біздің тәуелсіздігімізге 30 жылдық толғанына, Алматы облысының орталығы Талдықорғанға 20 жылдық болғанына көшіп келгеніне мына жерде әр сүгіреттен көріп, мынау особенно жас өсіп келе жатқан балдарымызға, ұрпаққа қандай керемет. Кітапсыз читать историю государства, историю развития общества. Рахмет сіздерге, рахмет. Творчество нелерің бұдан да биік
дәрежеге жете берсін. Біз арғашан қолдаймыз, көмектесеміз. Көрме соңы марапатқа ұласты. Белгілі фототілшілер Жеңісіс Қабай мен Аслан Қажекеге облыс әкімінің құрмет грамотасы табысталды. Тағы жетеуі облыс әкімінің алғыс хатымен марапатталды. Талдықорған туралы туындылар қатары бүгін тағы толыға түсті. Жетісудың бас шаһары бейнеленген әдемі көріністерге толы кітап альбом облыс әкімдігі қолдауымен жарық көріп отыр. Түлеген түрленген Талдықорғанның 20 жылдық кезеңі осы жинақта суреттеледі. Камшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Сөз соңында тағы қуанта кетелік, арқарласуындағы тарихи тастаңбаларды құжаттандыру жұмыстары басталды. Игіске Алматы облысы әкімдігімен Әлкей Марғұлан атындағы археология институтының ғалымдары ұйытқы. 3000 ғасырлық тарихы бар петроглифтер 2017 жылы әйгілі болған еді. Қазір Жетісу жәдігерлерін сапалы сақтап қалу мақсаты көзделіп жатыр. Мұнасына жазу мен сүреттер шоғыры табылған аумақ 2006 жылы жеке компанияларының егіліне берілген. Қазір бұл маңда үш серіктестік. Құрылыс пен жол төсеніштеріне қолданылатын түрлі тастарды қазып алып, дайындап жатыр. Зауыттың жұмысы толық заң аясында жүріп жатқандықтан кәсіпкерлердің ісіне бәлендей деу қиын. Бірақ тарихи жәдігерлер мен табиғат қорғаушылардың жанайқайын түсінуге болады. Өйткені жеке меншікке өткен аумақта қандай да бір ғылыми зерттеу жұмысын жүргізуге мүмкіндік болмаған. Біз осы үстіміздегі жылдың осы сәуір айында келісіп, мамыр айынан бастап біз анықтау барлау жұмыстарын бастадық. Бүгінгі күні 2017 жылдан бастап бір петроглиф бұзылған жоқ. Бұл ауданның жаңа қорғауында, мемлекеттің қорғауында. Ауданның адамдары бұны күнделікті қарап, барлап, анықтап жүр. 2017 жылға дейін ол бұзылған шығар. Оны мен айта алмаймын. Бірақ 2017 жылдан бастап анықталған арқарлы петроглифтары бұзылған емес. Петроглифте Сарыбастау және Жоламан ауылдық округіне қарасты екі округтің ортасында тұр. Яғни таңбалы тастардың орны анықталғаннан кейін қорғауға алынады. Бұл дегеніміз қазбалы жәдігерлерді қорғау аймағы белгілі болғаннан кейін өндірістік ұйымдарының балансынан мемлекет игілігіне қайтарылады. Мемлекет өз қарауына алады дейді жергілікті билік атқарушылары. Бүгінгі күнге арқарлы петроглифтердің 70% жұмыстары анықталып, барланып жатыр. Ешқандай да үгітіліп жатқан тарихи тас жоқ. Керісінше петроглифтер мемлекеттік қорғауға алынып, тіпті Әлкей Марғұлан атындағы археология институты зерттеу жұмыстарын жүргізіп жатыр. Кербұлақ ауданы бойынша зерттеу жұмыстары мамыр айынан басталды. Қазіргі таңда аудан аумағынан петроглифтердің 20 орны табылды. Суреттердің көпшілігі қола сақ дәуірінен бастау алады. Сондай-ақ ежелгі түріктерге тиесілі таңбалар да бар. Қарлы қағанатына тиесілі қыш құмараларында кездестірдік. Әр петроглифті тізімге аламыз. Келешекте Жетісудың өзге өңірлерінде археологиялық зерттеу жүргізуге әзірміз. Петроглифтер табылып жатқанына оң көзбен қарап отырмыз. Егер анықталатын болса, қаншалықты жер тұрғанын біз аудан көлемінен, аудан тарапынан, аудан басшылығынан біз қорғауға аламыз. Жан жағындағы елді мекендердегі адамдармен келіссөздер жүргізіп жатыр. Мына жердегі тастарды бейберекет алып, аудармауға, құртпауға түсініктер жүргізілді. Онымен қоса осы жерде істеп жатқан зауыттың басшыларымен де түсініксіз жұмыстар жүргізілді. Хаттар жолданды ол кісілерге. Әзірге таңда петроглифтер орналасқан жерге ешқандай қауіп жоқ. Айта кетейік, Арқарлыдағы таңбалы тастарды анықтау мен барлау жұмыстары биыл 42 айының соңына дейін толық аяқтау жоспарда. Зерттеудің негізінде анықталған ескерткіштерге алдағы уақытта құжаттандыру жұмыстары да қоса жүргізілмек. Сондай-ақ арқарлы петроглифтері Алматы облысының жергілікті маңызы бар тарихи және мәдени ескерткіштердің тізіміне енгізіледі, дейді жауаптылар. Елдана Сәрсенбаева, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы. Бүгінше осы. Құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпағы аман болсын. Жексенбіде жүздескенше.